Ұлтаралық келісім біздің басты құндылығымыз. Тәуелсіз Қазақ елінің ширек ғасырдан аса уақытта қол жеткізген жетістігінің бірі осы. 130-дан астам ұлт өкілдерінің басын бір шаңырақ астында біріктірген Қазақстанға қазір қайран қалатын ел көп. Осы орайда Қазақстан халқы ассамблеясы ұлтаралық ынтымақтастық аясында атқарылуы тиіс жұмыстарды саралады. Толығырақ келесі бейнематериалда. Жамбыл облысы Қазақстан халқы ассамблеясы жыл сайын өткізетін дәстүрлі жиынның мақсаты этносаралық ынтымақтастық пен патриотизмді дамытудағы этномәдени бірлестіктердің жұмысын жандандыру. Әртүрлі ұлт өкілдерінің басын қосқан Қазақстан үшін бұл жұмыстар аса маңызды. Әсіресе өскелең ұрпақтың бойына отанға деген сүйіспеншілікті ояту бағытында игі істер атқарылуы керек, дейді Парида Мамедова. Мақсат бүгінгі жиналыстың ол мына шиеленісті болдырмау, жаңа әдістерді қолданып бізде этномәдени орталықтың аралығында осындай насихат үгіт жұмыстарын жүргізу. Барлығымызға енді белгілі осындай оқиғалар болғаннан кейін бірлігімізді нығайтып, өзіміздің мына келісім мәдениетін ары қарай дамыту мақсатында жастардың және этномәдени орталықтардың арасында осындай жұмыстарды жүргізу. Басқосуда этномәдени бірлестіктердің атқаруы тиіс жұмыстар жоспары айтылды. Жүктелген міндет ұлтаралық қақтығыстардың алдын алу. Сондай-ақ жиынға қатысушылар жастарды әскерге аттандырудың маңыздылығына кеңінен тоқталды. Отан алдындағы борышын өтеуге кеткен әр азамат онда патриоттық сезімді бойына сіңіретіні айтылды. Кездесуге келген жоғарғы оқу орындарының студенттері бұл ұлтаралық патриотизмді көтерудің бірден бір жолы дейді. Бүгінгі кеңейтілген ұлтаралық патриотизм туралы дөңгелек үстелде менің алған әсерім өте көп. Бұл мен әскери кафедрада алмайтын, көп деген сабақтарда алмайтын мәселелерді алдым. Патриотизм туралы, ұлтаралық патриотизм туралы. Сонымен қатар мен осы кафедраны бітіре отырып, әскери қатарға кірем деп шештім. Қазақстан көп ұлтты мемлекет, олардың басын бір арнаға қосқан кезеңде тарихта тарам-тарам болып жазылған. Олар осы бір бейбіт күнді бағалауы тиіс, бұл жиынға қатысушылардың ортақ пікірі. Еске сала кетейік, бұл кездесу жолына төрт рет өтетін жиынның алғашқысы. Алдағы уақытта Тараз қаласы мен Сарысу Қордай аудандарында жалғасын таппақ. Сабрина Асылбекқызы, Шыңғысхан Кенесхан, 7/7 News.